сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгінгі сабақта біз жетінші тарау кеңістіктегі фигуралар Жетте бірінші тақырыбымыз фигуралардың кеңістікте орналасуы кеңістік фигураларын кескіндеу көрінбейтін сызықтар соның ішіндегі призма мен пирамиданың кескіндерімен таныс боламыз бүгінгі сабақта сіздер кескіні бойынша фигураларды ажыратасыздар кеңістік фигураларын кескіндеуді үйренесіздер көп жақтар туралы түсінік аласыздар алдымен фигураларға өтеміз фигуралар екі түрге бөлінеді жазық фигуралар кеңістік фигуралар болып кеңістік фигураларын біз геометриялық денелер деп те атаймыз жазық фигуралар мен осы күнге дейін оқушылар біз таныспыз оларға төрт төртбұрыш шаршы шеңбер жатады бүгін біз кеңістік фигуралармен таныс боламыз оларға цилиндр конус тік бұрышты куб жатады кеңістік фигуралар геометриялық денелер тік бұрышты полипипед куб пирамида цилиндр шар конус бұл бізде геометриялық денелер болып табылады алдымен көп жақтар туралы түсінікке тоқталайық анықтама көп жақтар деп санаулы бұрыштардан құралған геометриялық денені атайды Көп жақ бетіндегі әрбір бұрышты жағы деп ал осы көпбұрыш қабырғасын көп жақтың қыры деп атайды Көп жақ жағының төбесін жақтың төбесі деп атайды Көп жақтар призма пирамида болып бөлінеді призмаға біз полипипетпен кубты болады кеңістік фигураларын жазықтықта кескіндеу ережелеріне тоқталайық бірінші геометриялық денелердің бейнелеріне сәйкес кесінділердің параллельдігі сақталады екінші кесінділердің параллельдігі және ұзындықтары арасында қатынас сақталады үшінші бұрыштардың градустық өлшемдерінің мәндері сақталмайды төртінші кескіндері көрінетін сызықтар тұтас сызықтармен сызылады бесінші кескіндері көрінбейтін сызықтар жетте бірінші суретте көрсетілгендей үзікті сызықтармен сызылады алдымен біз көп жақтардың бірі призманың кескінделуіне тоқталайық бұл біз жаңа айтып кеткеніміздей призмаға тік бұрышты параллелепипед немесе кубты жатқызамыз 2 екінші сүйретте бізде тік бұрышты параллелепипед берілген жетте ші сүйретте сол тік бұрышты параллелепипедтің немесе кубтың кескінделуін көре аламыз тік бұрышты параллелепипед пен кубтың ұқсастығы мен айырмашылығына тоқталайық ұқсастықтары бұл екеуінің де алты жағы 12 қабырғасы 8 төбесі бар сонымен қатар олардың үш өлшемі бар олар ұзындығы ені биіктігі айырмашылығы паралепипедтің өлшемдері әртүрлі болады ал текшенің үш өлшемі ені ұзындығы биіктігі яғни өзірі тең болады текшенің 6 жағы шаршы болып келеді ал параллелепипедте алты жағы тік төртбұрыш болып келеді тік төртбұрышты параллелепипед және текше жақтары тік төртбұрыш болып келетін көлемді фигуралар кейінгі суретте оқушылар біз тік бұрышты параллелепипедтің және кубтың жазбасын көреміз ал енді мысалға тоқталайық бұл мысалымызда бізде суретте кескінделген геометриялық денелерді атаңдар екінші суреттегі геометриялық денелердің көрінетін қырларын және көрінбейтін қырларын көрінетін жақтарын жазыңдар дейді алдымен а суретіне назар аударайық бұл суретте бізде тікбұрышты парлипепет берілген тік бұрышты паралепипедтің көрінбейтін қырлары ол бізде а н н е л н қабырғалары екен ал көрінетін жақтары а б с д с д е к және б с к л жақтары бізге көрінеді екен енді екінші суретке назар аударамыз бұл суретте бізде куб берілген кубтың көрінбейтін қырлары ол е л л н л т қырлары ал көрінетін жақтары е ф аш к аш к т п н п аш ф жақтары бізге көрініп тұрады екен кейінгі мысалға тоқталайық екінші мысалда бізде берілгенде тік бұрышты паралеппипед берілген оның ұзындығы 5,12 бүтін дециметр ені ұзындығынан үш бүтін дециметр қысқа ал биіктігі енінен өшесе артық паралепипедтің көлемін табыңдар дейді алдымен оқушылар еске түсірек. біз тік бұрышты парлипипедтің немесе текшенің көлемін қалай табамыз және формуласы қандай ол бізде Тек бұрышты паралепипедтің көлемі яғни көлемді в әрпімен белгілейміз в тең болады а көбейту б көбейту с яғни ұзындығы ені биіктігінің көбейтіндісіне тең дәл сол сияқты текшенің көлемі де мен белгіленеді ол тең болады а көбейту а көбейту а яғни текшенің ұзындықтары ені биіктігі бірдей болады екен сондықтан біз кубтың көлемін в тең а куб деп белгілесек те болады екен формуласын мына суретте бізде ө, текше ө, жалпы тікбұрышты параллелепипедтің және текшенің өлшем бірліктері көрсетілді еске түскен шығар деп ойлаймын ал енді қайтадан мысалымызға өтеміз берілгенін жазып алайық берілгенде ұзындығы а тең 5 бүтін екі дециметр. б бізде белгісіз үйткені ол 3 бүтін жеті дециметр қысқа ұзындығынан және биіктігі де белгісіз ол үйткені 3 есе артық енінен енді табу керек көлемді формуласы в тең а көбейту b көбейту с шешуі Бұл жерде біз ең алдымен таубалуымыз керек енін. Ол үшін 5.12-ден азайтамыз 3.7-ны. Сонда бізде ені 1.5 дециметр болып шығады. Енді біз биіктігін анықтауымыз керек. Ол үшін 1.5-ті 3-ке көбейтеміз. Ол тен болады 4.5 дециметрге. Енді оқушылар, біз 3 өлшемді де анықтап алдық формулаға қойсақ болады. Яғни, 5 бүтін онан екіні көбейтеміз, 1 бүтін онан беске, оны көбейтеміз, 4 бүтін онан беске. Ол тең болады, 35 бүтін онан бір дециметр көпқа. Яғни, берілген тік бұрышты парлипипеттің көлемі 35 бүтін онан дециметр көпқа тең екен. Ал енді көп жақтарымызға жататын тағы бір денеміз ол пирамиданы пирамида екен яғни алдымен пирамиданың анықтамасын айтайық пирамида табаны болатын көпбұрыштан және табан жазықтығында жатпайтын нүкте ортақ төбелер болатын үшбұрыштардан құралған фигура Сөйретте байқап тұрған шығармыз оқушылар пирамиданың әрбір бүйір жағы үш бұрыш пирамида оның табаны болатын көпбұрыштың бұрыштарына сәйкес үшбұрышты пирамида төрт бұрышты пирамида немесе бес бұрышты дәл да тағы сол сияқты табанына байланысты пирамидалар түрлері бөлініп кете береді екен пирамиданың ең қарапайым түрі үш бұрышты пирамида ал кейінгі суретте 9 тоғызыншы суретке назар аударайық бұл жерде бізде пирамида берілген және пирамиданың кескінделуі көрсетілген а ә, ә, ә және б суреттерінде с нүктесімен а б с үшбұрышының төбелерін кесінділермен қосу керек сонда үшбұрышты пирамида кескінделеді мұндағы с нүктесі с а б с пирамидасының төбесі ал а б с үшбұрышы оның табаны с а б с б с с а с үшбұрыштары пирамиданың жақтары болады с а с б с с кесінділері бүйір қырлары болады ал а б б с а с кесінділері табан қырлары болады екен пирамиданың төбесінен оның табан жазықтығына түсірілген перпендикуляр пирамиданың биіктігі деп аталады мына суретте біз алты бұрышты пирамиданы көріп тұрмыз бұл алты бұрышты пирамиданың биіктігі п о кесіндісі болып табылады пирамиданың элементтеріне тоқталатын болсақ суретте байқап тұрғанымыздай пирамида табаны көп бұрыш болады бүйір жақтары үш бұрыштар болады екен пирамиданың жазбасын, жазбасына назар аударамыз ал енді арғырай, қарай кейінгі мысалға тоқталайық жеті 13 үшінші суретте бес бұршты пирамида кескінделген көрінбейтін қырларын жақтарын жазыңдар дейді бұл жерде бізде көрінбейтін қырлары үзік сызықтармен сызылатынын білеміз оқушылар ал енді барлығымыз біргелікті іздеп көрінбейтін қырларын жазайық демек бұл сурет бойынша көрінбейтін қырлары FB б ф с, а, б, б, с және с Д кесінділері болып табылады көрінбейтін жақтары AFB ф б ф, ф үшбұрыштары болады оқушылар кейінгі мысалға өтейік Қырларының ұзындықтары бірдей 14 сантиметрге тең төрт бұршты пирамиданың қанқасын дайындау үшін қанша сым керек. Жетте 16-шы сөретте бұл жерде 8 қыры бар екен. Демек 8 қырын біз 14 сантиметрге көбететін болсақ 112 сантиметр болады. Сонда біздің жауабымыз 112 сантиметр сым қажет болады екен сонымен оқушылар бүгінгі сабақта біз ә, нені менгердік. бүгінгі сабақта тік бұршты паралепипед куб пирамида көп жақтармен таныс болдыңыздар осымен сабағымыз аяқталды келесі кездескенше сау болыңыздар